Оңтүстік Қазақстан облысы Түркістан қаласындағы Яссы Күлтөбе қалашығы ашық аспан астындағы мұражайға айналады. Қазір көне қалашықта Қазақ ғылыми зерттеу мәдениет институты археологиялық қазба жұмыстарын жүргізуде. Ғалымдар Күлтөбенің қазақ елі үшін орны бөлек дейді. Бұл жерден бір кездері 7-8 ғасырларда пайдаланылған отырар зергерлерінің теңгелері мен қыш ыдыстары табылған болатын. Шағын қаланың орналасқан жері Қожа Ахмет Яссауи кесенесінен оңтүстікке қарай 350 метр жерде. Биіктігі 9 метрді құрайтын ауқымды төбешік сопақша пішінде. Мұнда қазір ғылыми зерттеу және қайта қалпына келтіру жұмыстарға мен қатар қазба жұмыстары да жүргізілуде. Мұнда жұмыстар 2011 жылдан бері жалғасын тауып келеді. Осы уақыттан бері біз қалашықтың мұнарасын, ауласын, қабырғасын таптық. Бұл біздің заманымызға дейін 1-2 ғасырдағы көне қала болуы мүмкін деген болжамымыз бар. Нақты айту үшін қазба жұмыстарын жалғастыруымыз керек. Сонда ғана қай ғасырға тән екендігін біле аламыз. Бұл маңды ашық аспан астындағы мұражайға айналдыруға болары анық.